Құрметті көрермен, ассалому алейкум, назарларыңызды жаңалықтар студияда Жамбыл Зейнолла. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 245 адамнан коронавирус анықталды деп хабарлайды. Атап айтқанда Алматы қаласында 49, Қарағанды облысында 48, Нұр-Сұлтан қаласында 35, Батыс Қазақстан облысында 22, Шымкент қаласында 15, Алматы облысында 11, Маңғыстау облысында 11, Атырау облысында 10, Шығыс Қазақстан облысында 9 дерек тіркелді. Қазіргі дейін Қазақстанда 12312 адамның қауіпті вирус жұқтырғаны мәлім, 6606 пациент емделіп шықты. Өткен тәулікте осы індеттен 4 науқас көз жұмғаны жайында хабарланды. Күні бүгінге дейін елімізде 52 науқас коронавирустан қайтыс болғаны. Коронавирус дертінің таралуы қарқын алған өңірдің бірі Батыс Қазақстан облысы. Соңғы деректерге сүйенсек, Орал өңірінде сырқатқа шалдыққандар саны 754-ке жетіп, бұл көрсеткіш жөнінен аймақ 6-шы орынға көтерілді. Сол себепті шығар, кеше үкімет төрағасының орынбасары Ералы Тоғжанов Маңғыстау, Қызылорда және Батыс Қазақстан облыстарында санитарлық эпидемиологиялық талаптарды қатаң сақтауға шақырды, тіпті керек болса шектеу шараларын күшейтуді тапсырды. Дәл қазір бізбен байланыста Батыс Қазақстан облысының бас санитарлық дәрігері Мұқамғали Арыспаев. Мұқамғали Қайыржанұлы, аймақтағы ахуалға тоқталып кетсеңіз, қанша елді мекен, қанша емхана карантинде, бүгін таңға қандай жаңа деректер бар? Қайырлы күн. Жалпы эпидемиологиялық ахуалға келетін болсақ, Батыс Қазақстан облысы бүгінгі күні мәлімет бойынша облысымызда 22 оқиға тіркелді. Өсу қарқыны 2.9% болды. Енді елді мекендерге келетін болсақ, бізде қазір карантинде 4 елді мекен карантин жарияланған болатын. Сонымен қатар 2 емханада бізде карантинде тұр 2 емхана. Жалпы бұл жұмыстар өзі қазір эпидемиологиялық мамандармен бірлесіп жұмыс атқарып, облыстық денсаулық сақтау басқармасымен бірлесіп атқарып отырмыз. Жаңағы аурулардың санын көбею себебі, оның біріншіден жаңағы біздердің лабораториялық тексерістен өткізу шамасын өсірдік. Сонымен байланысты қазір қарым қатынаста болған адамдардың сандарын анықтап отырық. Сонымен қатар мынау профилактикалық тексерістен адамдардың санын көбейтіп, сол арқылы біздер жаңағы өсу бағыты осы соңғы біздің мәліметіміз бойынша өсу қарқыны соған байланысты болып отыр. Бірақ соңғы 3 күндегі мәлімет бойынша бізде өсу қарқыны төмендеуге келе жатыр. Мысалы 4%-дан жаңағы айтып отырмын, бүгінгі күнгедегі мәлімет бойынша 2.9 өсу қарқыны 2.9%-ға дейін төмендеп келе жатыр. Мұқамғали Қайыржанұлы, қалада жолаушы тасымалдайтын 3 бағытта қоғамдық көлік қызметі тоқтатылған екен. Автобустарда адам көп, жолаушылар маскасы жүреді деп естіп жатырмыз. Бірнеше сауда үйі жабылыпты. Тағы қандай санитарлық қағидаттардың бұзылуы тіркелген, қандай проблема бар? Жалпы мынау өздеріңіз білесіздер, Орал облысымызда 15-ші июньге дейін карантин режимі сақталып келе жатыр. Мынау жұмыс тобымен қазір барлық нысандардың бәрін осы карантиндік режим сақталмауы жөнінде жаңағы жұмыс тобы тексеріп жатыр. Жаңағы айтқан сіздің жолаушы көліктердің 3 бағытындағы жұмыс тоқтатылды. Сонымен қатар 2 сауда үйінің жұмысын тоқтатылдық. Сонымен қатар бір дәмхананың жұмысы тоқтатылды. Бұл жұмыстардың бәрі жаңағы негізгі кемшіліктер, жаңағы маскасыз жүру, объектілер, нысандардағы дистанцияны сақтамау мәселелері. Сондықтан осы карантиндік егер де режимдер сақталмайтын болса, бұл жұмыстар ары қарай да жалғасын табады. Сондықтан барлық нысандарда жаңағы осы карантиндік режимді сақтау үшін талаптар қойып отырмыз. Талаптар бұзған нысандардың егер де нысандар талаптарды бұзатын болса, онда сол жаңағы ең жаңағы шарамыз сол нысандарды жабу мәселесін жаңағы ары қарай жалғастырамыз. Мұқамғали Қайыржанұлы, егер бұрын вирус негізінен Ресейде жұмыс істеп келгендерден табылса, кейін медициналық қызметкерлерден анықталды, одан соң теңіз кенішінен келгендерден індет шықты. Ал қазір негізінен сол науқастармен байланыста болған тұрғындар жаппай ауырып жатыр. Алда шектеу шаралары күшейтілуі мүмкін бе? Жалпы шектеу шаралары осы шектеу жұмыстары ары қарай жалғастыру қазір осы мәселе қарастырылуда. Егер де өсім бағыты бүгінгі күнге өсім бағыты егер өсе беретін болатын болса, әрине шектеу
жұмыстары жана карантиндік режим дейміз ғой, шектеу бағыты әрине біздер қарастырамыз оны. Әрі мұнайгаз кеніші қарашығанақты игеруші КПО компаниясында 24 мамыр мен 5 маусым аралығында карантин жарияланған еді. Бүгін міне 5 маусым. Карантин алына ма бүгін? Осы мерзімде індеттің таралуы тежелді ме? Ауру ошағында жаңа деректер тіркелген жоқ па? Не айтасыз? Жалпына қарашығанақ кешеніндегі әрине осыған жаңа аурудың белгісі болған адамға байланысты шектеу қойылған болатын, карантин режимдік қойылған болатын. Сондықтан бүгін 5 маусым, ол жаңағы кешенде қазір басқа да ауру белгілері тіркелген жоқ. Сондықтан 5 маусымнан бастап ол жердегі жаңа карантин режимі алынып тасталады. Жауабыңызға рахмет, жұмысыңызға жеміс, аурумен күресте жеңіс тілейміз. Бізбен байланыста болған Батыс Қазақстан облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Мұқамғали Арыспаев. Өзге де жаңалықтарға, бүгін дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні. Атаулы күн 1972 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының 27 сессиясында бекітілді. Содан бері адамзаттың қоршаған ортаға ықпалы жіті назарға алынған. Әсіресе қоқысты қайта өңдеу қай қоғамның болмасын өзекті мәселесіне айналды. Елімізде экология жанашырларының қатары күн санап көбеюде, олар тұрғындарды қатты қалдықтарды сұрыптау мен өңдеуге үндейді. Тақырыпты тілшіміз Бақыт Топтаева тарқатсын. Здесь мои стаканчики. Это для чая, это для кофе, это для воды. Мынау менің стакандарым. Мынау шайдыкі, мынау кофенікі, мынаған су құям. Бір жерге барсам, керегін алам. Ал мына жерде менің экосөмкелерім тұр. Жамал Мұқанова бірнеше жыл Лондонда тұрып оқыған. Білім қуған жас ағылшындардың экология мәселесіне баса мән берген байқайды. Айтуынша, өзі тұрған аудан мэриясының өкілі келіп, тез шіретін қоқыс дорбаларды тарататын. Ол дорбаны қалай қолдануды, қалдықтарды қалай сұрыптауды тәптіштеп түсіндіретін. Елге қайтып келгенде де Жамал әдетінен жаңылмады. Қалдықтарды түріне қарай жіктеп, бөлек қораптарға салады. Елордада қоқыс сұрыптау мәдениетінің қалыптасып келе жатқанын көріп, қуанғанын айтады. Қазір көрші қолаңмен ұйымдасып, қатты қалдықтарды арнайы өңдейтін жерге бірге тасиды. Поскольку я не экоактивист, я экологиялық белсенді емеспін. Бұны өзім үшін істеймін. Ешкімді үгіттеген емеспін. Бірақ байқауымша, айналамдағы адамдар қоқыстарын біртіндеп сұрыптауға көшті. Жұмыста да қоқысты бөлек-бөлек тастаймыз. Кейде достарым хабарласып, өндеуге кететін қоқыс бар ма деп сұрайды. Арнайы бекетке апарғалы жатырмыз. Сенікінде тапсырайық деп жатады. Статистикалық мәліметтерге сәйкес, бір адам күніне 1,5 келіге дейін қоқыс өндіреді. Оның біразы қайта өңдеуге жарамайды. Бір ғана мысал келтірсек. Осы сюжетті тездетіп дайындап эфирге тапсыру үшін қою кофенің көмегіне жүгіндім. Айта кетерлігі, ыстық сусынды ұнататындар оны осындай қағаз қаптамада алуды әлдеқашан әдетке айналдырған. Алайда қағаздан жасалған бұл ыдыс қоршаған ортаға зиян келтіретін бірі білсе, бірі біле бермейді. Өйткені бұл ыдыстың іші пластик үлдірмен қапталған, сондықтан қайта өңдеуге жарамайды. Ол олма. Кофе құйылған ыдыстың беті мынандай пластик қақпақшамен жабылады. Ал бұл қақпақша қоршаған орта тұрмақ адам ағзасына зиянын тигізеді. Осы жерде маманды сөйлетсек. Крышечка сделана из полистирола. Қақпақ алтылық полистиролдан жасалған. Бұл пластик құрамындағы өте зиянды материал. Ыстық бутигенде ол улы заттар бөледі. Тіпті табиғатты ойламаған күннің өзінде адам денсаулығына тікелей кесірін тигізеді. Әсел Құспанова нағыз табиғат жанашыры. Эколог мамандығын игермесе де, Ресейдегі арнайы курсқа қатысып, тұтынушылық әдетін түбегейлі өзгерткен. Артық киім-кешек алмайды, тұрмыстық химияның орнына кірсабын, сірке суы мен ас содасын ғана қолданады. Осылайша өзгелерге үлгі болуға тырысады. Айтуынша, табиғатқа қамқорлық танытудың түк қиындығы жоқ. Адамдар өңдеуге жарамсыз заттарды мейлінше аз қолданса дейді. Мысалы, полиэтилен пакеттің орнына матадан тігілген сөмке ұстаса, оның өз үлкен жетістік. Сондай-ақ, плюс, когда вы покупаете, выбирайте все. Дүкенде зат алғанда оның қаптамасы экологияға зиян келтірмейтініне көз жеткізген жөн. Мәселен, сүт және өзге де өнімдерінің мынандай ЛДПЕ полиэтиленнен жасалған қаптамада болған жақсы. Өйткені тетрапак бізде қайта өңдеуден өтпейді. Дегенмен елімізде сүт өндірушілерге мұндай тетрапактарды заң жүзінде қолдануға тыйым салынбаған. Экология жанашырының кеңесіне құлақ түретіндер қатары көбейіп келеді.
қоршаған ортаны қорғау мәселесі толғандыратын шағын кәсіби иелері әселден тауарды қандай қаптамаға орауды, қалдықтарды қалай өңдеуді сұрап жатады. Тіпті Инстаграм арқылы аудиториямен байланыс орнатып, қоршаған ортаны ластамаудың жолдарын бірге талқылайды. Бұл ретте жастарды экологиялық сауаттылыққа баулуда елімізде ауқымды жоба қолға алынған. Программа развития ООН совместно с Международным центром зеленых технологий. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы, халықаралық жасыл технология орталығы, білім және ғылым, сондай-ақ экология министрлігімен бірлесе, үлкен жұмыс атқардық. Нәтижесінде еліміздегі 17 білім беру мекемесінде арнайы бағдарлама енгізіліп жатыр. Мақсат адамзаттың экологияға теріс ықпалын түсіндіру, әрі экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Жер қоры сарқылуға шақ қалғанда табиғаттың өздігінен қалпына келуге шамасы жетпейді. Сол себепті экологтар қазіргі қоғам табиғи ресурстарды келер ұрпақтан қарызға алуда деп дабыл қағады. Осы орайда экологиялық борыш, экологиялық күнә деген ұғымдардың қалыптасуы тегін емес. Оны Жамал мен Әсел сияқты қарапайым тұрғындар да түсінсе, қоршаған ортаға оң көзқарас қалыптасар еді деген үміт бар. Бақтоптаева, Наурыз Базаров, Хабар 24. Біреу білер, біреу білмес елімізде эко-амбассадор деген маман бар. Қоршаған ортаны қорғауға қатысты мәселелерді көтерумен, оны шешудің жолдарын іздеумен айналысады. Былайша айтқанда табиға жанашыры. Қызметі негізінен қоғамдық сипатқа ие мұндай мамандар еліміздің әр өңірінде бар. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев солардың бірімен кездесіп, саладағы өзекті мәселелер жөнінде ой бөлісті. Динара Садуақасова басқаладағы 5 экология елшісінің бірі. Қазіргі заманға лайықта байтсақ экоамбассадор. Бұдан бөлек ол республикалық жасылан балалар мен жасөспірімдер ұйымының төрайымы. Негізгі міндеті жастардың қоршаған орта туралы таным түсінігін кеңейту. Сондай-ақ экология волонтерларының санын көбейтуде ұйым таңдаған бағыттың бірі. Волонтер жылы аясында бізде 7 жалпыұлттық бағыттарымыз бар, жалпыұлттық жобаларымыз бар. Соның біреуі «Біргеміз таза әлем». «Біргеміз таза әлем» бағыты бойынша, Қазақстан бойынша біз 1000 волонтерларды дайындаймыз, іріктейміз. Оларды арнайы оқытудан өткіземіз. Оқыту бітірген соң эко-волонтерларымыз арнайы сертификат алады және 5 ай бойынша әртүрлі шараларға, жобаларға қатысады. Жас бойынша шектеу жоқ. Мектептегі оқушыда зейнет жасындағы қарияда қоршаған ортаны қорғауды көздейтін жобаларға қатысалады. Маманның айтуынша адамға өлі қызығушылық керек. Содан кейін ғана олар экологиялық мәселерге назар аудара бастайды. Мысалы, мен өзім білмедім, чек бізде дүкенде беріледі ғой, ол қаншалықты зиян екен. Мысалы, бір батарейка 20 гектар жерді ластанады екен. Соның бәрін білгеннен кейін ойлана бастадым, қызыға бастадым. Елдегі экологиялық ахуалға алаңдап жүргендердің бірі Мәриям Қасымова. Ол да бас шаһардағы табиғат жанашыры. Бір қызығы оның 10 жасар қызы да саладағы басты мәселелерді көтеріп жүр. Небәрі 4-ші сыныпта оқыса да, Аделия оқушылар арасындағы экология елшісі атанып үлгеріпті. Қазір қызымды жеке спикер ретінде шараларға шақырады. Мәселен, агротехникалық университетте өткен жастар конференциясында сөз сөйледі. Осыған дейін жинаған білімінің арқасында қызым ересектер алдына шығып, өз ойын ұсыныстарын ашық айтып жүр. Мәриямның айтуынша, өскелең ұрпақ қоршаған ортаны қорғау мәселесіне бізге қарағанда әлде қайда көбірек көңіл бөледі. Алайда оларға жөн сілтеп, дұрыс жол көрсету ересектердің міндеті. Нұршапағат Несіпбаев, Марат Диханбаев, Хабар 24. Биыл Қостанай облысында бірқатар елді мекендердің автомобиль жолдары жөнделеді, сонымен қоса көшелерге асфальт төселіп, жаяу жолдар салынады. Жалпы көлемі 500 шақырымнан асатын жол жөндеуден өтеді. Бұл мақсатқа 45 миллиард теңге қарастырылған. Бұл салаға осындай қомақты қаржы бұрын-соңды бөлінген емес. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша жүзеге асырылатын жобалар өткен айда басталды. Ол Қарабұта Қостанай республикалық тас жолы және Елорданы еліміздің батыс өңірлерімен байланыстыратын бағыт. Қалған бастамалар жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы, ауыл ел бесігі сияқты жоба аясында қолға алынады. Жол құрылысын қазан айына дейін аяқтау жоспарланған. Планируется трудоустроить. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша құрылыс монтаж жұмыстарына 5000-дей адамды тартамыз. Бекітілген кестеміз бар. Мердігерлермен барлық жұмыстар соның негізінде атқарылады. Жаз мезгілі біздің өңірде өте қысқа. Сондықтан мейлінше созбалаңға салмауға тырысамыз. Әрі кетсе жарық жол жиектерін орнату сияқты жұмыстар қараша айына дейін созылуы мүмкін.
Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 68 жоба жүзеге асып жатыр. Оған республикалық бюджеттен 2 миллиард 411 миллион теңге бөлінген. Қазір ауылдар мен аудан орталығында әлеуметтік нысандар күрделі жөндеуден өткізіліп, жолдар жөнделіп жатыр. Жарықтандыру, спорт нысандарын салу да назардан тыс қалмаған, тұрғындар өзекті мәселелердің шешімін тауып жатқанына дән риза. Жобалармен жақын танысып айтқан тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажына назар салайық. 40-нан астам тұрғыны бар Аягөз қаласын тура ортасынан темір жол желісі бөліп жатыр. Оның тау жақ беткейінде 13-нан астам тұрғын бар. Олардың көптеген мәселелері бұрыннан қордаланып шешілмей келген еді. Енді соңғы жылдары солар шешімін тауып, біртіндеп жүзеге асып келеді. Жаңадан жол салынып, ауызсу мәселесі шешілді. Ал мына жерде болашақта жаңадан спорт модулі тұрғызылатын болады. Онда бірнеше үйірме жұмыс істеп, жас жеткіншектер бос уақыттарын тиімді өткізе алады. Жергілікті тұрғындар бұл игі өзгерістерге дән риза. Олар қазір әлеуметтік түйткілдердің шешу жолдарын атқарушы билік өкілдерімен жиі талқылайтын болған. Осыдан 2 жыл бұрын кіші Аягөз өзенін тасығанда көпірлердің ескілігі әрі аздығы мәселе болып көтерілді. Өзен тасыған уақытта мына халықтарға өтетін ыңғайсыз болды. Сондықтан мына жаңадан көпірлер салып, бәрін халықтар шен разы қылыпты, бәрі разы енді. Тек рахметтерін айтып жатыр үлкен адамдар енді. Мынандай мына жерге стадион салса, соның кейін енді светтерін тартамыз деп жатыр. Бәрін айтқандарын істеп жатыр, орындап жатыр ақырындап. Мына өткен күзде бар немізді өтінішімізді айтқанбыз. Сол өтінішімізді қабыл алып, міне жолды салып, міне мыңда бір рахмет. Енді міне бұйырса автобус мәселесі болатын, ол автобусты жүргізіп, мына шамды жарықтандырып, өткені көбі теміржолшылар, врачтар осы таудымасында тұратын пәленбай жылдан бері, содан бері міне соны түгелі қолға алынғалы жатыр. 30 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген Аягөз қалалық қазақ гимназиясында да ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Оған жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 30 миллион теңгеден артық қаражат бөлінген. Қазір білім ордасының басшылығы мердігерлер жұмысын күнделікті бақылауға алған. Ұлттық бірыңғай тестке дейін 60% үлгеру тиіс, бірақ ұлттық бірыңғай тестке өтетін орындарда кедергі болмайды. Ары қарай ұлттық бірыңғай тест аяқталғаннан кейін жұмыстарын жалғастырады. Биылғы оқу жылда ұлттық бірыңғай тест санитарлық талаптарына сай 3 потокқа бөлінді, арақашықтықты сақтап, нұсқауға сәйкес өткізетін болады. Қазіргі уақытта 30% мөлшердегі жұмыс аяқталды. Қалған 70%-ын шамамен 1-1,5 айда аяқталаймыз. Мекемеде қазіргі таңда 15 адам жұмыс істеуде. Оның 7-і жергілікті Аягөз қаласының жұмыспен қамтамасыз ету орталығынан алынды. Олардың жалақысы 85 мың теңгені құрайды. Қазір аудандағы тур осындай 12 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Орталық аурухана ғимараты да мемлекеттік бағдарлама шеңберінде жөнделеді. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасының аясында Аягөз қаласының өзіне ғана 1 миллиард 21 миллион қаражат бөлініп отыр. Бұл жаңағы 25 нысанды күрделі жөндеуден және жөндеуден өткізу бойынша да. Сонда қазір бүгінгі күні 25 нысан бойынша да мердігерлер бар. Олардың барлығы да қазір таңда жұмыстарын бастап кетті. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бос жүрген азаматтарға да 2 қолға 1 күрек тауып берді. Аудан бойынша бұл жобаларға 700-ге тарта адам тартылған. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданынан. Солтүстік Қазақстан облысында ірімшік өндірісі өрге баспай тұр. Статистикалық сандарға сүйенсек, өнімнің 70% сырттан тасымалданады. Жергілікті тауар өндірушілер сүт өңдеуге құлықсыз, өңірде онымен саусақпен санарлық адам айналысады. Импортқа тәуелділіктен қашан құтыламыз? Айдарбек Айтмұхамбетұлы зерттеп көрді. Бұл Петропавлдағы ең ірі супермаркеттердің бірі. Мұнда ірімшіктің 500 түрі сатылады. Соның 5% ғана қазақстандық. Нарықты Ресей, Беларусь, Украина елдерінің өнімдері жаулап алған. Отандық тауар өндірушілер үшін сөрелер тегін беріледі. Тоңасқыш, сақтау температурасы секілді талаптар толық орындалған. Ақшаларында алдын ала аударамыз. Бірақ олар тұтынушының сұранысын қанағаттандырмай тұр. Айт-айтпа, біздің өнім таза табиғи болса да импорттың бәсі басым. Биыл Петропавлдағы сүт зауыты ірімшік өндірісін іске қосуы тиіс еді. Цех күніне 300-400 тонна өнім шығаруға арналған, бірақ карантин кедергі келтірді.
Енді цехтың құрылысы келесі көктемге қалып отыр. Наурыз сәуір айларында басталса, күзге қарай аяқталады. Қондырғылар бойынша үш кәсіпорынмен келіссөздер жүргізбедік, енді бәрі тоқтап тұр. Солтүстік Қазақстан облысында ірімшік жасайтын алтақ кәсіпорын бар. Олар өткен жылы 1000 тоннадай өнім өндірген. Бұл ішкі қажеттіліктің үштен бірі ғана. Қалғанын сырттан тасимыз. По сыру у нас действительно не хватает. Ірімшік шынымен де тапшы. Көптеген қайта өңдеу кәсіпорындарында желі жоқ. Бұл бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Бұл негізінен отбасылық кәсіп. Мамыр айында Новошимка ауылында шағын цех ашылды. Жыл соңына дейін қалада және Айыртау ауданында ірімшік өндірісі қолға алынады. Сауда сөрелерінде ірімшіктің түр-түрі бар. Өкінішке қарай көбі импорттық. Сүтті өндіруді үйрендік, енді өңдеуді үйренсек игі. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, хабар 24. Әлемде жаңа валюта пайда болды. Ол жылжымайтын мүлік. Мамандардың айтуынша, экономикалық дағдарыс кезінде бұл салаға инвестиция құйған адам опық жемейді. Оған уақыт дәлел. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызы тарқатады. Иә, Жамбыл, осы ретте былтыр әлем сарапшыларының жылжымайтын мүлікке инвестиция құйға қолайлы ел ретінде Сингапурда тағаны есіме түсіп отыр. Қазақстандағы ахуалды сәлден кейін тарқатып айтамын. Армысыздар. Мамандардың пайымынша, қазір жылжымайтын мүлік алып қойғандар 5 жылда жұмсаған қаржысын екесе өтеп алады. Яғни, бұл нысан инвестиция құюға қолайлы болып тұр. Оған доллардың қымбаттауы себеп. Жалпы жылжымайтын мүлікті табыс көзіне айналдыру уақытпен сыналған ұтымды шешім, дейді мамандар. Бірінші нарықтағы баспанаға қазірдің өзінде сұраныс бар. Баға әзірге тұрақты. Сарапшылардың айтуынша, экономикалық келеңсіз кезеңде жеке инвестициялық шот ашуға, пәтерді ұзақ мерзімде жалға беруге болады. Әлемді жалмаған пандемия Қазақстанның да әлеуетін әлсіретіп отыр. Енді сарапшылар қаржыны үнемдеп қоймай, еселеудің амалдарын ұсынады. Оның бірі кәдімгі депозит ашу, бірақ қолдағы ақшаңызды доллар, евро, рубль не Қытай юаны сияқты бірнеше валютада сақтауға кеңес беріледі. Греция билігі коронавирусқа шалдыққан туристерін тегін емдемек. Алдымен іріктелген меймандар сынама тапсырады. Туристер тест нәтижесін елдегі қонақ үйлердің бірінде күте алады. Індет белгілері анықталған науқасты емдеуге 600 орын дайындалған. Тіпті кейінгі бір не екі апталық карантин мерзімін осы қонақ үйлерде тегін өткізе алады. Бұл уақыт аралығында демалыс мерзімі өтіп кетсе, турист қайтарына билетті өз қалтасынан алатын болады. Еске салайын, жергілікті билік 29 елмен әуе қатынасын жандандырды, ал туристер мемлекетке емін-еркін кіре алады. Бірақ ел ішінде кез келгенінен сынама алынуы мүмкін. Мұнай бағасы түсіп келеді. Естеріңізде болса, 1 мамырдан бері ОПЕК плюс жаңа келісімі іске аса бастады. Енді ұйымның кезекті отырысы алдында қара алтын құны құбыла бастады. Тамыздағы Brent марка фьючерстері 1,5%-ке төмендеп, баррелі 39,121 долларға жетті. Келісімге мүше елдер өндірісті 9,17 миллион баррелге төмендетуге уағдаласқан. Бұған дейін тартынған Ресей қазір тәулігіне 9,5 миллион баррел өнім өндіруге кіріспек, ал ОПЕКтің келесі отырысы 9-10 маусымға жоспарланған. Айта кетейін, жыл соңында Түркістан облысында жаңа мұнай өндеу зауыты құрылады. Жоба құны 114 миллиард теңге. Нысанда 400 жұмыс орны ашылады. Кәсіпорын жылына 1 миллион тонна өнім өндеуге қауқарлы. Мұндай нысандар Батыс Қазақстан, Қызылорда, Маңғыстау облыстарында да бой көтереді. Соңғы 3 жылда елімізде нұрлы жер бағдарламасымен 36,8 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл дегеніміз 330 мың баспана. Ал жаңа үйлердегі бір бөлмелі пәтердің құны қандай? Нарықтағы бағайдарынан білеміз. Бір бөлмелі пәтерді Ақтаудан 6 миллион теңгеге алуға болады. Павлодар мен Ақтөбеде 7 миллион теңге. Атырау мен Талдықорғанда бір бөлмелі жаңа пәтер бағасы 8 миллион теңгеден басталады. Қостанайда 500 теңгеге қымбаттау 8,5 миллион теңге. Ал Шығыста 9 миллион теңгеге дейін барады.
Көкшетауда бір бөлмелі пәтер 10 миллион тенге болса, Елордада 13 миллион тенгеге сатылып жатыр. Алматыда 15 миллион тенгеге алуға болады. Ал Америкада жаз соңында криптоамиян қолданушылары 5 миллионнан асады. Қазірдің өзінде олар 680 мыңға жақындаған. Сарапшылар мұндай қосымшаны жүктеу үрдісі рекордтық көрсеткішке жеткенін айтады. Оған тұтынушылардың өнімдерді үйге тапсырыс беріп алуы негіз болған. Қазір инвесторлардың да криптоактивтерге, әсіресе биткоиндерге назар аудара бастағаны байқалады. Бірақ бұл аса қауіпсіз үрдіс емес екен. Кеше ғана жапондық криптонарық хакерлердің шабуылына тап болып, бір күнде тіркелген 200 клиенттің жеке дерегі сыртқа шығып кеткенін жеткізді. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын, 1 доллар 399 тенге 51 тиынға тең, евро 447 тенге 33 тиын, ал ресей рублі 5 тенге 78 тиын шамасында. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Күндеріңіз шуақты, экономикамыз қуатты болсын. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мере, біз жалғастырамыз. Алматыда карантин кезінде біраз адам жұмыстан босап қалды. Еңбек инспекциясының қызметкерлері 700-ден аса қызметкердің құқығы бұзылғанын анықтады, ал 200 маманның еңбек ақысы сол күйі төленбеген. Жауапты мекеме қызметкерлері қазір тұрғындардың арыз шағымы бойынша тексеріс жүргізіп жатыр. Жұмыс берушілерден түсініктеме алынды, қызметінен қол үзіп қалғандарды қазір басқа жерге орналастыру көзделген. Қала бойынша 56 мың бос жұмыс орны бар. Жаңа бизнес ашуға гранттар бөлінеді. Ол бойынша бізде қала бойынша бүгінгі таңда 706 жаңа қайтарылмайтын гранттар бөлінген. Ол сомасы 555 мыңнан асады. Маңғыстау облысында бекіре балығын заңсыз аулаумен айналысып келген қылмыстық топ ұсталды. Қостанайда 21 жастағы жас жігіт суға батып кетті. Ал Маңғыстаудағы Баутина ауылының тұрғыны ауласына есірткі өсімдігін өсіріп, оны зерттейтін зертхана ашпақ болған. Осы және өзге де ақпараттар оқыс оқиғайдарында. Маңғыстау облысында бекіре балықтарын заңсыз аулаумен айналысатын қылмыстық топ ұсталды. Жедел топ өкілдері 4 ай ішінде дәлелдемелер жинап, қылмысқа қатысы бар барлық тұлғаларды анықтады. 7 браконьер де Жаңаөзен қаласының тұрғындары болып шықты. Қаскөйлер арнайы операция кезінде өздерінің қызметін жүзеге асырған базалардың бірінде ұсталды. Айғақты зат ретінде 450 келіден астам қызыл кітапқа енген балық, 4 мұздатқыш камера және бірнеше жүзу құралы табылды. Сондай-ақ тексеру барысында жалпы сомасы 550 мың теңге ақшалай қаражат тәркіленді. Екі қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Қостанай облысында 21 жастағы жас жігіт суға батып кетті. Қайғылы оқиға Қарасу ауданындағы Айдарлы ауылының шетіндегі жасанды су қоймасында орын алды. Іздестіру жұмыстарының нәтижесінде аумақтық жел құтқару жасағының қызметкерлері 1999 жылы туған жігіттің денесін судан алып шықты. Сүңгуірлер мәйітті полиция қызметкерлеріне тапсырды. Куәгерлердің айтуынша, жас жігіт су айдынына достарымен демалуға барған. Алматы облысында 58 жастағы ер адамнан 2 келден астам есірткі тәркіленді. Полиция Көксу бекетінің тұрғынын тұтқындады. Тінту барысында ешшілейт диван астындағы полиэтилен пакетінен ерекше өсімдікті тауып алады. Тәркіленген бұйым қылмыстық іске тіркеліп, сараптамаға жолданды. Айта кетейік, жыл басынан бері полиция қызметкерлері 61 келден астам есірткі заттарын тәркілеген. Олардың арасында 300 грамм героин, 57 келі марихуана мен 2 келден астам гашиш есірткілік заттары бар. Маңғыстау полициясы есірткі зертханасын анықтады. Күдікті оқиға орнында ұсталды. Ол Түпқараған ауданы Баутина ауылының 23 жастағы тұрғыны болып шықты. Жедел ақпарат бойынша жас жігіт өз үйінің ауласында есірткі өсімдіктерін өсірумен айналысқан. Барлық материалдар тәркіленіп, сараптамаға жіберілді. Сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Ауыл тұрғынына 2000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады, немесе 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы берілуі мүмкін. Бұлтартпау шарасын сот анықтайды. Сотрудникам полиции. Полиция
қызметкерлері 3-10 литрлік құмырадан каннабис собының өсімдіктерін, яғни салмағы 3 килоден асатын марихуананын, сондай-ақ есірткіні жасауға арналған түрлі құрылғылар тәркіледі. Арнайы ыстыққа төзімді фольгамен қапталған, қолдан жасалған шкаф, 2 жарық шама, үрлеу үшін 1 желеткіш және температураны ұстап тұру үшін 1 термометр табылды. Таразда мас жүргізуші тәртіп сақшыларына қарсылық көрсетті. Полиция қызметкерлері 29 жасар ер адамды қаладан шығып бара жатқан жерінен тоқтатқан. Мас күйінде жүрген көлік иесін 15 тәулікке әкімшілік қамауға алып, 7 жыл мерзімге көлік құралын жүргізу құқығынан айырды. Полиция департаменті басшылығының айтуынша, жыл басынан бері Жамбыл облысында көлікті мас күйінде басқарудың 269 дерегі анықталған. Атырауда есінен қорлық көріп қашып кеткен итті үй жануарларын асырайтын питомник өз қарауына алды. Естеріңізге сала кетейік, осыдан бірнеше күн бұрын иттің басын тоңазытқыштың есігіне қысып қорлаған жігіттің өрескел қылығы әлеуметтік желіде жарияланған еді. Бұл оқиға көпшілік арасында наразылық туғызды, ал итті өз қарамағына алған питомник қызметкерлері болса иттің жарақатын емдеп жазамыз дейді. Наружное состояние собаки очень хорошее. Негізі бұл иттің дені сау. Алған жарақатына байланысты дәрігерлер рентгеннен өткізді. Себебі есікке қысылғаннан мойын сүйегі мен тыныс жолдары зақымданған. Осы жерде әлі де 2 күндей бақылауда болады. Қазір тамақ ішуі түзелді. Ниет білдіруші қамқор адам табылса береміз. Жайық, Деркөл, Шаған өзендерінің құйылысында орналасқан Орал қаласында бірде-бір тегін жағажай жоқ. Ақылы орындарға баруды қалтасы көтермегендер амал жоқ рұқсат етілмеген жерлерде шомылуға мәжбір. Ондай орындарда қайғылы оқиғаларда жиі кездеседі. Бұл мәселені біздің арна өткен жылы көтерген еді, осы олқылықтың орны биыл толмақшы. Таяу уақытта қалада 2 коммуналдық жағажай ашылады деген жоспар бар. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы жалғастырады. 2015 жылғы судағы қауіпсіздік ережесіне сәйкес шомылу орындарын анықтау атқарушы органдарға жүктелген. Бұйрыққа сай өңірде биыл осындай 69 орын белгіленді. Арнайы жабдықталған 9 жағажай бар. Құтқарушылар күні бүгін соның үшеуінің түбін зерттеп, қауіпсіздігін тексеріпті. Неше түрлі нәрселер шығады, көбінесе қоқыстар, дөңгелектер көргеніңіздей. Дикий пляждарда бұдан да хуже ғой. Мынан мусордың бәрі 2-3 есе көп болар. Тастар олады неше түрлі. Сол себептерден адамдар суға батуда тұр. Оқыс оқиғалардың тағы бір себебі балалардың қараусыз жүруі мен ішімдіктің кесірі. Жыл сайынғы қайғылы статистика осыны айғақтайды. Арнайы рейд барысында қауіпсіздік шаралары тұрғындарға түсіндіріледі. Қоғамдық жерлерде ішімдік ішу бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тарту жұмыстарын жүргізеді. Сонымен қатар енді халық арасында бұл жерде бұл баяғынан бері суға түсеміз. Жаңағыдай бұл жерді біздер білеміз, біздер жүзу білеміз деген негіздемелер айтып жатады. Дегенмен де суға батып кеткен кезінде 70-80% жүзу білетін адамдар. Дегенмен де бұл жүзу білсін білмесін бұл адамға көмектеспейді. Жан жағы үш өзенмен қоршалған Оралда тегін жағажай жоқ. Ақылы орындарды қалтасы көтермегендер рұқсат етілмеген жерде шомылады. Енді осы олқылықтың орны толады. Шаһардың көрінеу деп аталатын бөлігінде және қалалық мәдениет демалыс саябағында коммуналдық жағажай ашылмақшы. Қазір құм төгіліп қоршалып тиісті жұмыстар жүріп жатыр. Бүгінгі таңда қалалық жалпы демалыс саябағына халыққа тиімді қылып қызмет етіп отырмыз. Қазіргі таңда алдағы тағы да жоспарымыз өзіміздің жаңа айтқанда биотуалет дейміз, соны осы су жағасының айналасына орналастыруға жоспарлап жатырмыз. Ақылы жағажайлар да күннің ысуымен өз жұмыстарын бастаған, бірақ биылғы шектеу шараларынан шығар кісі қарасы көп емес. Әрі талапқа сай демалушылар саны 30-дан аспауы тиіс. Біз алдымен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге тиіспіз. Суға түскенде немесе өз отбасымен бірге отырса бетперде тағу міндетті емес. Бірақ былай-былай жүргенде бір нәрсе сатып алуға келгенде міндетті түрде маска тағуы қажет. Әрі адамдардың арасы 2 метрден жақындамауы керек. Демалушылардың қарсы боларын да білемін. Бірақ қауіпсіздік қағидаты баршаға ортақ. Өткен жылы өңірде 29 адам суға батып кетсе, оның 8-і балалар екен. Қазіргі қолға алынған қауіпсіздік шаралары осы қайғылы статистиканы азайтуға сеп болары сөзсіз. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында онлайн концерт өтті. Наз мемлекеттік би театры онлайн форматта «Ю сана» деп аталған спектакль ұсынды. Ал елордадағы Қуыршақтар театры әлеуметтік желілерде «Элвин» және «Жұмбақ орман» тұрғындары ертегісін көрсетті. Толығырақ мәдениетке саяхат айдарында. Музыка.
Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында Қазақстан Республикасы мемлекеттік үрмелі аспаптар оркестрінің солисі Береке Еңкебаеваның онлайн-концерті өтті. Опера әншісі өзінің сүйікті композицияларын тарту етті. Оның ішінде Глиер, Рахманинов, Чайковский, Прозоровский, Латиф Хамиди, Ғазиза Жұбанова сынды композиторлардың туындылары бар. Сондай-ақ өнерпаз өзінің өмірімен оқшаулану уақытын қалай өткізіп жатқаны туралы әңгімелеп берді. Сидение дома, конечно, наложилось. Оқшауланудың өз қиындықтары бар әрине. Үйде отырып жұмыс істеу оңай емес. Десек те біз басымызға түскен қандай қиындықтар болмасын, оларды қашан да еңсемізді биік ұстап тұрып, еңсеретін халықпыз. Әртістер қалың қауым алдына шығып, оркестрдің сүйемелдеуімен, дирижердің жетекшілігімен өнер көрсетіп, таңдайын қаққан халықтың қошеметін естіп, өнер көрсеткенде үлкен ләззат алады. Шығармашылық серпілісті сезеді. Ал қазір туындыны орындап болған соң, қол шапалақты естімеу ол әрине көңілге мұз болып тиеді. Бірақ концерттен кейін тыңдарманның қалдырған пікірлерін оқып, концертті бекерге бермегеніңді түсінесің. Алматылық филармония ұжымы онлайн режимінде көптеген концерт өткізген. Осылайша артистер шеберліктерін шыңдап қана қоймай, барлығына да оңайға соқпаған кезеңде өнер сүйер қауыммен ауадай қажет байланысты үзбейді. Айтуларынша алдағы уақытта көрермендер онлайн форматта әншілерді тыңдап және тілдесе алатын тағы 5 кездесу жоспарланған. Наз мемлекеттік би театры онлайн форматта «У сана» деп аталған спектакль ұсынды. Қойылым бүгінгі таңдағы өзекті мәселелердің бірі гаджеттерге тәуелділік тақырыбын қозғайды. Спектакль авторларының айтуынша, балалар телефонға телміру әдетіне тым ерте байланады. Көп жағдайда жайғаны әуестік тәуелділікке әкеп соғады. Хореографиялық қойылым осылайша балаларға ғана емес, ата-аналарға да ой салады. Мына қазіргі заманда бала қазір туаса, қолында айту телефонды ұстатып қойды ғой. Бала жыламасын деп, сырамасын деп, әлі жүре алмайды, бірақ тек қолы, смартфон қолында болады, планшет қолында болады, компьютер. Ал енді ол телефонда, планшеттерде неше түрлі ойындар бар. Сол ойынға бір кіріп алып шықпай қалады. Не далаға шықпай былай тұрсын, далаға шықпайдың былай тұрсын, не кітап оқымайды, не тақпа жаттамайды, түкті білмейтін бала өсіп жатырды. Қойылым сюжеті бойынша бір үйдің балалары Ермек пен Айгүлдің өміріне көрші Асан кер әсерін тигізеді. Олар отбасылық қастерлі жәдігер саналатын домбыраны планшетке айырып бастайды. Ойынға берілген балалар анасымен кітапты тыңдаудан қалып, компьютерлік ойындар иесі Усананың ықпалында қалады. Балалардың ағасы еркін болса, бойына батылдық жинап, Усанамен күресуге бел буады. Ақырында ол дегеніне жетіп, бауырларын шынайы өмірге қайтарады. Елордалық Қуыршақ театры әлеуметтік желілерде Элвин және Жұмбақ орман тұрғындары ертегісін көрсетті. Қойылымның жаңа форматына өнерпаздар инста-спектакль деп айдар таққан. Қойылымды біз тікелей эфирде Инстаграм парақшасында көрсетеміз. Қазіргі таңда Сарыарқа аудандық әкімдігімен бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Әзірге осылай қашықтан жұмыс істеуге тура келіп тұр. Бастысы балалармен байланысты үзбеу. Қойылым табиғатты қорғауға, айналадағы жандардың барлығымен тату тәтті өмір сүруге баулиды. Сюжет желісі бойынша Батырхан есімді балақай сиқырлы орманға тап болады. Оны қоршаған орта мүлде қызықтырмайды. Есілдерді гаджеттер мен ғаламтор әлемі. Орман рухы сабақ болсын деп баланы алатышқанға айналдырып жібереді. Енді Батырхан орманның басқа да мекендеушілерімен табиғатты зұлым күштерден құтқаруға асығады. Я играю главную роль мальчика Батырхана. Он не любил делать уроки. Мен негізгі кейіпкер Батырханның рөлін сомдаймын. Ол сабақ оқығанда табиғат пен жануарларды ұнатпайтын. Сол себептен де оны алатышқанға айналдырып жібереді. Бұл оқиға балаларды мейірбандыққа, табиғатты аялауға және жануарларды сүюге үйретеді. Театр актерлері күн сайын тікелей эфирде балаларға сахналық қимыл қозғалыстар, пластика мен қуыршақты ойнату әдістері тақырыптары бойынша шеберлік сағаттарын өткізеді. Видео сабақтарды театрдың әлеуметтік желілердегі парақшаларынан табуға болады.
Жалғастырамыз. Жыл бойы турист өзілмейтін Европа туризм саласын қайта жандандыруға кірісті. Осы мақсатта бір қатар ел Еуроодақ пен Шенген мемлекеттерінен келетін туристерге шекарасын ашты. Мәселен, күнігіші Рим әуежайы қайтадан жолаушыларды қабылдай бастаған Германияда тап осындай шараларды қолға алды. Бірақ шетел азаматтары елге тек 15-ші маусымнан бастап кіре алады. Бұған қоса әрбір турист Германия аумағына не үшін келгісі келетінін түсіндіруіне тура келеді. Қазір саяхатшыларға қойылған талаптардың ең қатаңы Ұлыбританияда болып тұр, өйткені ел аумағына кірген әрбір азамат екі апталық карантинге жатуға міндетті. Бұдан бөлек оқшауда болатын жердің нақты мекен жайын айтуы тиіс, ал тәртіпке бағынбағандар 1000 фунт көлемінде айыппұл арқалайды. Осыған байланысты жергілікті туристік компаниялар наразылық танытуда. Айтуларынша, мұндай шара Ұлыбританияға турист тартуды қиындата түседі. Солтүстік Осетияда 70 жастағы қария экологиялық таза материалдан үй тұрғызды. Нақтырақ айтқанда, екі қабаттан тұратын баспана түгел тастан қаланды. Тіпті қасбеті де осы бір табиғи материалмен көмкерілген. Үй ішіндегі жиһаздар да зейнеткердің қолынан шыққан. Орындықтар ағаш пен қамыстан жасалыпты. Жалпы үй иесі Павел Гацоевтің айтуынша, қажетті құрылыс заттарына қаржы болмағандықтан осы маңда толып жатқан тау тастарын пайдалануды жөн көрген. Ресейдегі Шешенстанда жаңбыр аралас дауыл соғып 11 адам жарақат алды. Секундына 30 метр жылдамдықпен соққан дүлей жел талдарды түп тамырмен сындырып электр бағаналарын құлатып, көптеген үйді бүлдірген. Ғимараттардың шатырларын ұшырып 200 мыңнан астам тұрғын жарықсыз қалды. Қазір аймақта дауылдың салдарымен күрес жүріп жатыр. Табиғат апатынан келген шығынның көлемі анықталып жатыр. Миннеаполисте осыдан екі апта бұрын төрт полицейдің қолынан қаза тапқан афроамерикалық Джордж Флойдты еске алу үшін жүздеген адам шіркеу маңына жиналды. Қолдарына түрлі үн парақшалар ұстаған халық марқұмды үнсіздікпен еске алды. Тұрғындар Флойдтың өлімі елдегі нәсілшілдікті жояды деп үміттенеді. Мен де ұлымның кез келген азамат секілді өз болашағына еш алаңдамай, емін еркін өскенін қалаймын. Нәсілшілді кемсітушілікке ұшырамас екен, келешегі жарқын болса екен деп тілеймін. Ал Флойдтың өліміне қатысты сот ісі жалғасуда. Марқұмды ұстауға қатысқан үш полицей алғаш рет сотқа шақырылды. Оларға азғырып, арандатушылық жасап, 44 жастағы Дерек Шовинге адам өлтіруге көмектесті деген айып тағылды. Егер айыпталушылардың кінәсі дәлелденсе, 40 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Үш тәртіп сақшысына қатысты келесі сот тыңдауы маусымның 29-ына белгіленді. Иран 2018 жылы қамауға алынған ақыш азаматы Майкл Уайтты абақтыдан босатты. Ол өткен жылы Иран басшылығына тіл тегізіп, мемлекеттің қауіпсіздігіне қатер төндірді деген айыппен 13 жылға сотталған еді. Уайттың босатылуына байланысты президент Дональд Трамп твиттердегі парақшасында «Мен билікке келгелі Ираннан 40 америкалық еркіндікке шықты. Бұл Иранмен мәмілеге келуге болатынын көрсетеді» деп жазды. Айта кетейік, өткен сәрсенбі күні ақыш тарапы 2017 жылы түрмеге қамалған ирандық ғалым Сирус Асгариді еркіндікке жіберген. Оған Иранға салынған санкцияны бұзды деген айып тағылған еді. Коронавирус өз алдына, әлем елдері климаттың өзгеруінен орасан зор шығынға батып жатыр. Тіпті кейбір жануарлардың түрлері жойылып кеткені жөнінде айтылады. Шетел баспасөзіне шолу айдарында осы мәселені қамтыған шетел тілшілерінің мақалалары ұсынылады. Бірге көрейік. Жасыл аққудың әсері халықаралық есеп айырысу банкі климаттың өзгеруі әсер еткен экономикалық сәтсіздіктердің салдарын осылай атап деп жазады Market Watch. Ақш 1980 жылдан бері ауа райының қолайсыздығынан 1 триллион 700 миллиард доллардан астам қаржы жоғалтыпты. Енді пандемия жағдайында қаржы нарықтары мен реттеушілер климаттың өзгеруіне байланысты туындаған түрлі экономикалық мәселелердің шешімін бірге іздестіруі тиіс. ЦРР коммерциялық емес құқық қорғау ұйымы жасаған баяндамада осы түйткілді.
өткілді тұстар кеңнен қамтылыпты деп жазады Market Watch. Климаттың антропогендік өзгеруі елдің ішкі жалпы өнімнің 20%-не жетті. Бұл жағдай ақыштың қаржылық реттеушілеріне де әсер етті. Осылайша Америка климаттың өзгеруіне ден қою тұрғысынан Қытай, Еуропа, Ұлыбритания, Оңтүстік Америка және Канада елдерінен де қалып қойды деп жазады басылым. Ірі инвесторлар тобы орталық банктер, рейтингтік агенттіктер және белді экономистер жасыл аққудың әлемді әбден әуреге саларын ескертеді. Климат өзгерген сайын экономикалық құлдырау да күшейе түспек. Қара аққу деп аталатын тың терминді кезінде жазушы әрі трейдер Насим Талеп ұсынған еді. Талептің сөзінше қара аққу ешбір сарапшы болжай алмайтын күрделі әрі сирек құбылыс. Оның салдары да орасан. Уақыт өткен сайын белгілі бір жан-жануарлардың түрлері жойылып жатыр. Әрі бұл құбылыс қарқын алып барады деп жазады немістің Süddeutsche Zeitung басылымы. Мексиканың ұлттық автономиялық университетінің биологы Жерардо Кебалос бастаған зерттеушілер тобы жер бетіндегі омыртқалы жануарлардың шамамен 30 мыңдай түрін зерттеп, мынадай қорытынды жасапты. Тіршілік иелерінің белгілі бір түрі жойылған сайын жер бетіндегі экожүйелердің жұмысы әлсірей береді. Маржан аралдары, джунгли немесе шөл даладағы түрлі жануарлардың бірге тіршілік етуі экологиялық жүйелердің жұмысын күшейтіп, сыртқы әсерлерге төзімді етеді деп жазады басылым. Қазір барлық құрлықта жан-жануарлардың жойылып бара жатқаны байқалады, әрі қарқыны да біз ойлағаннан тез. Зерттеу авторлары домино әсерінің қайталануы мүмкін екендігінен қауіптенеді. Яғни белгілі бір түр құрып кетсе, тағы бір тіршілік иесінің де жер бетінен жойылып тып-типыл болуы әбден мүмкін. Соңғы ғасырдың өзінде 400-ден астам омыртқалы жануарлар үштігүйлі жоғалып. Инвесторлар Бразилиядан қашып бас сауғалап жатыр деп жазады Financial Times. Халықаралық қаржы институтының дерегін мысалыға келтірген басылымның жазуынша, шетелдік инвесторлар Бразилияның қор нарығынан небәрі 4 айдың ішінде қыруар қаржыны шығарып алыпты. Осылайша биылғы ақпан-мамыр айлары аралығында 11 миллиард доллар алған аздай, ақпан мен сәуір айларында облигациялар нарығынан 18 миллиард долларды әкеткен. Сарапшылар инвесторлардың бұлай жан ұшыруына ел президенті Жаир Болсонарудың түрткі болған алаңдаушылықпен айтып отыр. Экономистер Бразилияның қазіргі президентінің саясаты ел экономикасын тығырыққа тіреп, үлкен қатер төндіреді деген пікірде. Дегенмен басқа дамушы нарықтардан бұрын шығарылып алынған қаражаттың ішінара кері қайтарылғаны байқалады. Мұның себебі де қарапайым, өйткені дамыған елдермен салыстырғанда дамушы елдердің облигациялар нарығында ұсынатын табысы жоғары. Ақылды болу үшін не істеу керек? Ғылыми зерттеулерге сүйенген Spectrum басылымының тілшісі Франк Луйервек ақылдың кілті туралы жазыпты. Кейбір адамдардың басқалардан әлдеқайда ақылды болуына не себеп? Осы сауал мазалаған автор Томас Бушар мен Мэтью Магги деген америкалық психологтардың еңбегіне тоқталыпты. Психологтар бір отбасы мүшелерінің ақыл ой деңгейінің ұқсастығы туралы жүздеген зерттеуге талдау жасаған. Кейбір зерттеу жұмыстарында ғалымдар егіздердің ерекшелігіне де назар аударды. Жарық дүние есігін ашқан сәттен оларды бөлектегеніне қарамастан екеуінің де ақыл-ой деңгейі бірдей болған. Бүгінде ғалымдар ақыл-ойдың 50-60% атадан балаға беріледі деген пікірде. Яғни екі адамның IQ айырмашылығы олардың ата-аналарынан берілген ДНК құрылымына тікелей байланысты деп жазады автор. Бір қызығы ғалымдардың сенімділігіне қарамастан тұқым қуалау қабілетіне қатысты материалдар әлі күнге толық зерттелмеді. Мақала авторының жазуынша бүгін ДНК құрылымында интеллектпен байланысты 2000 орынның бар екендігі анықталыпты. Бірақ олардың нақты не үшін жауап беретіні әлі күнге белгісіз болып отыр. Осы жұмбақтың шешімін табу үшін интеллект құпиясын зерттеушілер жаңадан түскен ақпаратқа қай жасушалардың көбірек еленгейтініне назар аударыпты. Автор мақаласының соңында адамның ақылды болуына көптеген жағдайдың себепкер екендігіне тоқталады. Бұған тұқым қуалаушылықтың да жақсы жұмыс істейтін жадының да маңызды екендігін ескеру керек. Жалғастырамыз. Әзірбайжанда коронавирусты жұқтыру жиілеп кеткендіктен карантин шаралары қайта күшейтілді. Министрлер кабинеті жанындағы жедел штабтың шешімі бойынша осы аптада сенбі және жексенбі күндері үйден шығуға тыйым салынады. Бұл күндері барлық мекемелер жұмыс істемейді, қоғамдық көлік пен автомобильдер жүрмейді. Бұл науқастар саны күрт артқан Баку, Сумгайыт, Гянжа, Лянкоран қалалары мен Апшерон аудандарына қатысты шектеу.
Тек дәрігерлер мен маңызды салалардың мамандарына жұмыс істеуге рұқсат етіледі. Мамыр айында Азербайджанда карантин тәртібі жеңілдетілгеннен кейін коронавирусты жұқтыру саны тым өсіп кетті. Соңғы антирекорд 3 мамырда тіркелді. Бұл күні 325 науқас анықталған. Соң күндер инфекция жұқтырғандардың саны кескін артмыштыр. Науқастар саны күрт өсті. Осы ретте біз 6-шы және 8-шы маусым аралығында Баку, Сумгаит, Генджа, Ленкаран қалаларымен Апшерон ауданында қатаң карантин тәртібін енгізетін болдық. Бұл шаралардың барлығы азаматтарымыздың денсаулығы мен өмірін қорғауға бағытталған. Сондықтан ауру өршісе, қатал шаралар елдің өзге қалалар мен аудандарында да қабылдануы мүмкін. Миллиардер Билл Гейтс вакцинациялау арқылы адамдарды жаппай чиптеу туралы айыптарға жауап беріп, қауесетті жоққа шығарды. Кәсіпкер мұндай іспен еш қашанда айналыспағанын айтады. Бірақ Гейтс коронавирусқа қарсы вакцина халықтың қауіпті өмірге қайта оралуының жалғыз мүмкіндігі екенін ескертіп, қауіпті вирустың екінші толқынын күтетінін айтты. Билл Гейтс өзінің жұбайы Мелинда Гейтс екеуі коронавирусқа қарсы вакцинаны жасап шығару үшін 1 миллиард доллардан астам қаржы бөлген. Қазір коронавирус оңтүстік және орталық Америкада өршіп тұр. Нигерия мен оңтүстік Африкада да жұқтырғандардың саны тез өсуде. Еуропа мен ақшыда таралуы төмендегенмен вирус толықтай жойылған жоқ. Тек Жапония, Австралия, Жаңа Зеландия және Сингапур ғана індетпен күресте жетістікке жетті деуге болады. Бірақ өкінішке қарай індетке қарсы шектеу шараларын алып тастаған елдерде дертті жұқтыру қайта көбейетін шығар. Бізге індетті тоқтату үшін вакцина керек. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 245 адамнан коронавирус анықталды деп хабарлайды. Атап айтқанда Алматы қаласында 49, Қарағанды облысында 48, Нұр-Сұлтан қаласында 35, Батыс Қазақстан облысында 22, Шымкент қаласында 15, Алматы облысында 11, Маңғыстау облысында 11, Атырау облысында 10, Шығыс Қазақстан облысында 9 дерек тіркелді. Қазіргі дейін Қазақстанда 12312 адамның қауіпті вирус жұқтырғаны мәлім, 6606 пациент емделіп шықты. Өткен тәулікте осы індеттен 4 науқас көз жұмғаны жайында хабарланды. Күні бүгінгі дейін елімізде 52 науқас коронавирустан қайтыс болған. Сонымен әзірге айтарымыз осы. Мен ғой, тыңдағандарыңызға рахмет.